Ресейдің құқық қорғаушылары Мәскеудегі нөмірі 263-ші мектептің оқушыларын тұтқынға алған күдіктінің тұлғасын анықтады. Ол жоғарғы сынып оқушысы Сергей Гордеев болып шықты. Алдын ала ақпарат бойынша Гордеев география пәнінің мұғалімімен жанжалдасқан. Тергеу комитетінің ресми өкілінің айтуынша, жеткіншек енді психиатриялық сараптамадан өтуі тиіс. Сергей Гордеев мектеп күзетшісіне қару түреп, білім ошағына басып кірген. Тергеу комитеті хабарлап отырғандай күзетші дабыл белгісін басып үлгеріпті. 10-шы сынып оқушылары отырған сыныпқа бет алған жеткіншек география пәнінің мұғалімін атып өлтірген. Алдын ала ақпарат бойынша Гордеев бұған дейін ұстазбен жанжалдасып қалған екен. Ол онымен қоймай оқиға орнына келіп жеткен тәртіп сақшыларына қарай оқ жаудырды. Атыс салдарынан бір полицей мерт болып, тағы бірі жараланған. Міне мына жерде біздің сынып келе жатыр. Бізге терезеден аулақ болыңдар деп ескерту жасалды. Барлығымыздың көзіміз жасқа толды. 20-дан астам оқушыны тұтқында ұстап отырған жеткіншекті берілуге оның әкесі көндіріпті. Ол тәртіп сақшыларымен бірге келіссөздер жүргізген болатын. Менің қызым маған қоңырау шалып, оларды босатқанын хабарлады. Болған оқиғаға қатысты бірден 3 бап бойынша қылмыстық іс қозғалып отыр. Кінәсі дәлелденген күні күдікті өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жұлдыз Атагелдиева, Нұрсұлу Буквайева.